Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар? Мен Әуезов Қабдол Жанділдаұлы, Жезған тарихи археологиялық музейінің ғылыми қызметкері. Бүгінгі бейне сабағымызға қош келдіңіздер. Сабағымыздың тақырыбы Ұлы Жібек жолы бойындағы ортағасырлық қалалар, оның ішінде Басқамыр қалашығы. Ұлы Жібек жолының тарихи мән мақсаты сіздер білетіндей шығыс пен батыстың мәдениетін, ғылымын, дінін, әлеуметтік экономикалық әрі саяси хал ахуалын байланыстыру болып табылады. Осы Ұлы Жібек жолының бойындағы орта ғасырлы қалашықтардың ішінде орталық Қазақстандағы Басқамыр, Аяққамыр сияқты қалашықтар үлкен сауда экономикалық маңызға ие болғаны тарихтан белгілі. Біздің сіздермен бүгінгі ашып алып қарайтын қалашығымыз бұл Басқамыр қалашығы. Басқамыр қалашығы Жезған қаласынан 83 шақырым жерде орналасқан орта ғасырлы қалашық болып есептеледі. Жалпы Ұлытаудың тарихында Басқамыр қалашығы орта ғасырда Қазақ хандығының тұсында да көрініс береді. Сіздер білесіздер, Қасым ханның бұрындық хандардың тұсында, яғни 1505-1513 жылдары қазақтың тағдырын шешетін ірі 4 шайқас болды. Соның алғашқы үшеуі Мұхамед-Шайбаниға өте тиімді болды, ал қалған соңғы 4-ші шайқас Мұхамед-Шайбаниға үлкен дағдарыспен аяқталды. Осы шайқаста Қасым ханның бастаған әскері жеңіске жетті, ал осы шайқас Ұлытаудың маңында Басқамыр қалашығының орналасқан қазіргі өзінің жерінде болып өткені тарихта айтылады. Енді Басқамыр қалашығы жайында әртүрлі деректер бар. Соның ішінде біз деректерді екіге бөліп қарастыруымызға болады. Бұл жазба деректері, одан қалды археологиялық деректер. Жазба деректердің мәліметтері бойынша бұл ортағасырлық қалашық оғыздардың, қимақтардың кезінен бастап белгілі. Яғни бұл 9 ғасырдан бастап белгілі. Ал археологиялық деректер бойынша Басқамыр қалашығы жайында мәліметтер 10-12 ғасырларға тиесілі. Енді зерттеушілердің ішінде ең алғашқы рет мұны 1948 жылдары Әлки Хақанұлы Марғұлан археологиялық қазба жұмыстары кезінде зерттеу жұмыстарын ара-тідік болса да жүргізген. Бірақ комплексті кешенді үлкен зерттеу жұмыстарын жүргізген қазақтың тағы да бір археолог ғалымы Жұман Егінбайұлы Смайылов деген азамат осы кісінің Басқамырды зерттеу кезінде үлкен көптеген жәдігерлер табылды. Мен сіздерге көрсетейін деп отырған музейіміздегі экспозицияның ішінде ең бірінші Басқамыр қалашығы өзі 4 бұрышты, яғни 4 мұнаралары әлемнің 4 бұрышына қарап тұрған архитектор Төреқұловтың реконструкциясы бойынша жасалынған эскизі. Одан қалды Басқамыр қалашығының 94 жылы жөндеу жұмыстары жүргізілген кездегі бейнесі. Сонымен қоса ортағасырлық Басқамыр қалашығының айналасы егін егуге, яғни суландыру жүйесінің дамығандығын көрсететін үлкен шығыр, яғни су құйғыш шығыр болып табылады. Осының ең алғашқы реконструкциясын әуесқой археолог Николай Васильевич Волокинский жасаған болатын. Осы шығырдың бейнесі. Сонымен қоса ортағасырлық қалашықтың ішінен біз көптеген археологиялық жәдігерлерді көріп тұрмыз. Солардың ішінде керамикалық ыдыстар. Мынау шығыр ыдысы. Сонымен қоса осы өңірден табылған ұршықтың қыштан жасалынған басы. Мынау сүйектен жасалынған бойтұмар. Сонымен қоса металдан жасалынған жәдігердің сынықтары. Соның ішінде біз бөліп жарып құлақ шұқығышты айтуымызға болады. Бұл өте сирек кездесетін жәдігердің бірі. Қазақстанда әлі күнге дейін табылмады десек те болады. Бұл музейіміздегі ең құнды экспонаттың бірі болып табылады. Енді осы құлақ шұқығыштың мәні мен маңызына тоқталып өтейік. Құлақ шұқығыш міндетті түрде гигиеналық зат болып табылады. Сонымен қоса зерттеуші ғалымдардың фольклор
шығыс зерттеулерін жүргізген археологтардың зерттеу жұмыстарына сүйенетін болсақ, мынау құлақшығышты кезінде көбінесе тәңіршілдікпен байланысты, одан қалды ежелгі ата-бабаның әруағына сенумен байланысты бойтұмар ретінде пайдаланылған делінеді. Сонымен қоса, осы құлақшығышты амулеттік, яғни бойтұмар сияқты тағып жүреді. Бұл әле-жәледен әйел азаматын сақтайды дейді. Сонымен қоса, беліне әшекей бұйым ретінде тағып жүретін болған екен. Міне осындай бізде Жезқазған тарихи археологиялық мұражайында экспонаттар бар. Жалпы біздің бүгінгі Басқамыр жайындағы орта ғасырлық Ұлы Жібек жолы бойындағы қала жайындағы мәлімет сабағымыз аяқталды. Сіздердің зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін рахмет. Қош сау болыңыздар. Сұрақтарыңыз болса, әлбетте жауап беруге